Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облысында референдум күні 650 учаске жұмыс істейді. Олар толық жабдықталады, учаскелер мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де жайлы етіп жасалады. Арнайы пандустар, кабиналар қойылады. Ал есту және көру қабілеті нашар адамдарға сурда аударма қызметі қарастырылған. Бұған қоса 120 инватакси мүгедектердің еркін қатынау үшін жұмыс істейді. Бұл туралы өңірдің республикалық референдумға дайындығы пысықталған семинар кеңесте талқыланды. Орталық референдум комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров Қарағанды облысының дайындығына жоғары баға берді. Өңір бойынша 760 мыңнан астам сайлаушы бар. Төраға солардың әрқайсына референдум туралы ақпарат жекелей жетуі тиіс екенін атап өтті. Енді жергілікті атқарушы органдардың негізгі заңда көрсеткен міндеттерінің бірі осы компанияда. Ол дауыс беретін учаскелерді материалдық жағынан қамтамасыз ету. Ол жерде дауыс беруді қамтамасыз етіп отырған бөлмеде жұмыс істейтіндер, ол учаскелік комиссия. Негізгі дауыс беретін жер, оны сосын есептейтін жер, ол бәрі учаскелік комиссияда. Сондықтан олардың өкілдерін, әрбір мүшесін оқыту өте маңызды.